А сегодня какой праздник? День благодарности. День благодарности. А кого нам благодарить? Первый день весны. Слышала, да? Муспа? День благодарности. Да. Есть, да? Ну, благодарить надо просто, наверное. Зачем? Первый день весны, все расцветает, все нормально. Көктемнің бірінші күні. Алғыс айту күні естігенсіздер ме? Алғыс айту? Иә, айту күні. Қалай? Алғыс айту күні екенін білесіздер ме? Көрісіміз бе? Ау? Типа көрісіміз бе? Жоқ. Индус говорит промот кумар. Меня мясос. Окей? Все? Thank you. Благодарение, да, по, да? Муспа? Алғыс айту күні туралы естігенсіз бе? Естіген жоқ. День благодарности. Можете поздравить казахстанский народ? Всех поздравляю с Днем благодарности. Счастья. А вы не знали, что есть у нас такой праздник? Нет, может, конечно же, я знал. Я хочу поблагодарить всех наших казахстанцев. Чтобы в нашем Казахстане был мир, главное, чтобы не было войны. Казахстан халқын құттықтаймын. Поздравляю всех казахстанцев с этим прекрасным днем, Днем благодарности. Благодарю всех своих родных и близких, всех знакомых и друзей. Желаю всем счастья, удачи, здоровья. Казахстанцев поздравляю с Днем благодарности, да? Желаю здоровья, счастья, благополучия всем. Ол бүткіл осы Қазақстанда тұратын елдер қазағыма үлкен рахмет айту керек. Не үшін? Осы өзіне алып, осындай біздің арамызға алып дегенде жылы қабылдап, жер беріп, орын беріп, нан беріп, жұмыс беріп, әйтеуір сол үлкен мереке күн. Өте дұрыс, мен қазағым айналып кетейін. Осындай үлкен басқа елге жақсылық жасағаны, мен онымен әлгі орысша айтқанда я горжусь. Ол нағыз қазақтың жаңағы кеңпейілдігін көрсетеді. Мен ойлаймын енді нағыз. Енді рахмет айту керек қой енді қаншама. Орысы бар, немісі бар, корейсі бар, шешені бар, Кабардино-Балкар, қаншама ел. Бәрі де рахмет айтады. Хочется поздравить всех казахстанцев, ну вообще всех, кто живет, гостей столицы, так скажем, с этим праздником благодарения или как благодарность, я считаю. Ну, поблагодарить за все наше правительство, наше государство, за поддержку в развитии, так скажем, Казахстана, за стабильность. Поздравляю всех казахстанцев с этим замечательным днем, тем более сегодня первый день весны. Всем хорошего настроения, всего самого прекрасного. Алғыс айту күні ол халықтардың ішінде бір-біріне деген құрметті, бір-біріне деген жылы сезімді қалыптастыратын болғандықтан кейін әрбір азаматтың өзінің ең бір жанұясына, өзінің ең жақын адамдарына, достарына алғыс айтқанын қатты тілеймін. Мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Азаматтарымыз аман болсын, еліміз дами берсін, қоғамымыз берекелі болсын деп тілеймін. 2016 жылдың 1 наурызында елбасының жарлығымен 130-дан астам ұлт өкілдерінің басын қосып отырған қазақ жерінде алғыс айту күні жарияланған болатын. Бүгін біз түсірілім тобымызбен елордамыздың көшелеріне осы күнді халық тұрғын біледі ме екен, тұрғындар біледі ме екен деген сауалды қойып аралап шыққан болатынбыз. Нәтижесінде біразы біліп, өздерінің құттықтауларын жеткізіп жатты. Ал біразы тіпті бұл күнді білмейді екен. Ал біреулері бұны көрісу күні ме деген сынды сұрақтар қойып жатты. Алғыс айту күні құтты болсын.